Қалайсың, Әлібек? Сен сонда не, мені амандығымды бөлу үшін алып келдің ба? Жоқ. Саған мүмкіндік беру үшін болу. Не ойлануды айтып отырсың? Не мүмкіндік ол? Мен өзім таңдауым жасаған, өзім шешем. Ислам сендер ойлағандай емес. Сонда қалай? Кінәсіз адамдарды өлтіру нағыз ислам осы ма? Есіңде ма досым? Біз бірге жүрдік, бірге ойнадық, бірге мешітке бардық. Бірақ сен тура жолдан тайдың. Жоқ! Керісінше мына сендер адасқан, түсіндің ба? Мен исламның қандай екенін білем, көзіммен көргем. Сен маған өйтіп ақылыңды айтпа. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мейірімді болуды, ізгілерден болуды өсиет еткен жоқ па? Сен өзіңнің кімнің қолшоқпары болып жүргенін білесің ба? Сенің не айтып тұрғаныңды білмеймін, бірақ мен жаратқан жолында жүрген адаммын. Жоқ, Әлібек, сен бұлай қателеспе. Сен саясаттың ойыншығысың. Саған тапсырма бергендер ешқашан соғысқа шықпайды. Олар сені пайдаланады. Жихад, анау-мынау деп. Досым, сенің әлі де мүмкіндігің бар. Өзгенің емес, қайдағы жоқ біреулер үшін өліп кеткің келе ма? Айтшы досым. Сол адамдарың қайда қазір? Отсың ғой жалғыз. Радикализм – бұл үгіт насихаттың нәтижесі. Таңдау әркімнің өз қолында.